Что? Кофе ішесің бе? А, жоқ, рахмет. Айлиннің бағана қылығын байқадың ба? Қалай байқамайсыз? Сәл болмағанда Мансұрды құшақтап сүйіп алады деп ойлан. Жібектің көзінше ұялмайды да. Қанша жерден бұрынғы ғашығы болса да әйелінің көзінше солай жасауға бола ма? Сен не Мансұр мен Айлиннің бұрынғы болғанын білесің бе? Иә, білем. Қателеспесем, осыдан 3 жыл бұрын екеуі кездесіп жүрген. Кейін Мансұр оны мен ұрсып, компаниядан кетіп қалды деп естідім. Қайырлы күн, әріптестер. Бокса, менің кеңесшім әрі көмекшім. Есімі Дамир Сәбетұлы. Қарыңыз, жүріңіз жеткізіп салайын. Жоқ, рахмет, өзім жетіп аламын. Отырсаңызшы, жол жөнекей тастап кетіп. Кешке не істейсіз? Ол не үшін сұрадыңыз? Мүмкін бірге киноға барамыз. Жоқ, рахмет. А онда басқа бір жаққа барайық. Тамир, болмайтын нәрсені сұлда оратып, мазамды алмауымыз сұраймыз. Дайынсыз ба? Әрине. Мұрат Берікұлы, қайырлы күн. Айлин, қалың қалай? Жақсымын. Таныс болыңыз, Болат Мырзаның немересі Арсен Рүстемұлы. Сәлеметсіз бе, Мұрат Берікұлы. Танысқаныма қуаныштымын. Мен де Айлиннен сіз туралы тек қана жақсы сөз естідім. Мақтауыңызды келістірді.